Конституциялық салық пен заң шығарушы орган арасындағы өзара байланысты әлемдік тәжірибе маңызды рөл атқарады. Шетелдік конституциялық сот төрағаларымен кездесуде сенат спикері осылай деді. Кездесу барысында тараптар түрлі елдердің озық тәжірибелерін саралады. Судьялар демократияның басты шарты ретінде адам құқықтарын қамтамасыз ету жайына назар аударды. Мәулен Әшімбаев сенаттың заң шығару қызметіне тоқталып, палатаның жұмысы мемлекет басшысы жолдауда айқындап берген реформаларды сапалы іске асыруға бағытталғанын айтты. Біздің негізгі мақсатымыз президентіміздің айтып отырған ол әділетті Қазақстан құру. Осы әділетті Қазақстан құру бағдарламасының аясында конституциямызға өзгерістер енгізіп, олар ең алдымен билік тармақтары арасындағы теңгерімді күшейтуге бағытталды. Сондай-ақ осы конституциялық реформаның нәтижесінде біздің саяси жүйемізде саяси бәсекелестік артып, бір жаңа деңгейге шықты деп айта аламыз.